Қайырлы таң, қымбатты көрермен, берекелі бейсенбіде өздеріңізбен бірге жүздесіп отырмыз. Павлодардан сөйлеп тұрмыз сағат тілі 9:00 аймақтың бастарнасында жаңа күн. Таң нұрлы болсын, құрметті көрермен. Эфир тізгінде әдеттегідей Байтұрсын Жұмабай және мен Салтанат Бауыржанқызы. Бүгінгі бағдарламада өздеріңізге тың және деректі ақпараттар дайындап қойдық. Сол үшін бізбен бірге болыңыздар. Осы орайда бірден таңнан бастап Салтанат өзіне сауал қояйын. Бүгінгі күнді өзің қалай жоспарлайсың жалпы? Бүгін ауа райы тамаша, салқын, жиі соғып тұр. Сондықтан да мен кешке қарай серуендеп шықсам ба деген ой бар. Өзіңше? Бәрекелді. Мен бәлкім бүгін спортпен айналсам, немесе бір жаңа бір өнер түрін мен айналысуға тырысатын болам. Өйткені бүгін ерекше бір атаулы күндердің қатарында мерекеден демалыс күні екен. Яғни қандай қызықты. Мерекеден де демалатын күндер бар екен. Ендеше толықтырып таныстырып өтсек. Иә. Мерекемен таныс адамдар аз, бірақ бұндай күн мереке күнтізбесінде бар және бұл әзіл емес. Жыл сайын 4 шілдеде көптеген елдерде мерекеден демалыс күні атап өтіледі. Планетада сіз бар нәрсені тойлауды ұнатпайтын адамдарды таба алмайсыз, бірақ мерекелерде шаршатуы мүмкін. Кейде сіз мерекелерден әсіресе олардың ұйымдастырумен және өткізумен айналысатын адамдардың үзіліс алғанын қалағаныңыз келсе, бұл қисынды болып табылады. Иә, әрине, бұл мереке жұмыс істейтін адамдар туралы. Концерт жүргізушілері, аниматорлар, декораторлар, аспаздар, мерекелік дүкен сатушылары және басқа да көптеген адамдар мереке ұйымдастырады. Көңіл күймен атмосфера жасайды, үй жайларды безендіреді, тағамдар мен сусындар дайындайды, іс шаралар бағдарламасын дайындайды, демалғысы келеді. Біздің ойымызша, дәл осындай адамдар үшін мерекеден демалыс күнін құру туралы ой келген. Иә, мерекеден демалыс күні ең бастысы ештеңені тойламау және демалуға тырысу болып табылады. Осы орайда мен енді біліп тұрған сияқтымын, неліктен берекелі бейсенбінің төрінде мерекеден демалыс күні. Неліктен екен? Өйткені демалыс күндері алда, тойлаудың нағыз басым көпшілігі сенбі жексенбі өтеді ғой. Сондықтан бейсенбі енді қалай алғанымен де аптаның белгілі ортасы болып табылады. Сондықтан бұл күнде демалған дұрыс. Иә, құрметті көрермен, сондықтан да бүгін ешқандай нәрсе жасамай, тек қана демалуға уақыт табуды сұраймыз. Кейбір жақтарда тіпті бұл мерекені отбасылар және психологтар демалыс күні теледидар, радио қоспауға және байланыс құралдарын өшіруге және интернетті өшіруге кеңес береді екен. Күнді пассивті өткізіңіз деп айтамыз ба, қалай болады екен? Дегенде, қымбатты көрермен, жаңа күн қосулы болсын, аймақтың бастарнасы қосулы болсын. Себебі бүгінгі бағдарламада таңнан бастап өздеріңізге танымдық ақпараттармен қоса сырлы сұхбаттың ретін әуезді әннің төрін барлығын сіздерге ұсынатын боламыз. Ал бағдарламамызды басқа да тақырыптармен жалғастырайық. Иә, айта кетсек, демалыс демекші осы бір сөзді есімізге алған кезде бізге жапон халықтары түседі. Себебі жапон халықтары арасында демалыс ең бір басты нәрселердің бірі болып табылады екен. Демалыс күндерде олар түрлі дәмдерге көз жүгіртеді, түрлі жемістерді жинап, олардың дәмдерін татады екен. Осы орайда естіп жатырмыз, жапондарда да бір ерекше мереке бар екен. Мерекелерін бір бар екен. Иә, бүгін бізде жапон халықтарының сүйіп тойлайтын мерекелерінің бірі, яғни алмұрт күні. Сондықтан да құрметті көрермен, алмұрт жемісін сүйіп жейтін көрермендер болса, бүгін сіздердің мерекелеріңіз есепте болады. Ендеше дәл қазір уақытта көп созбай өздеріңізге осы алмұрт туралы қызықты деректерге толы бейнематериал ұсынсақ. Көрейік, тамашалайық. Алмұрт иісі жұпар, тәтті дәмі бар, пайдасы мол жеміс. Бұл жемістің пайдалылығы ертеден ақ белгілі болған. Алғашқы алмұрт ағашы әуелгі ежелгі Қытай жеріндегі Куньлунь тауында пайда болған. Қытай халқы алмұрт ұзақ ғұмыр мен үлкен махаббаттың нышаны деп есептеген. Алмұрт ағашының діңгегі қатты, тамырлары терең және ол 100 жыл жасайды екен. Мереке күндері олар бір-біріне піскен жеміс немесе алмұрт ағашының бұтақтарын сыйға тартқан. Сондай-ақ, ертеде алмұрт нәзік жеміс деп санаған, себебі ол пішіні жағынан әйел затының сыртқы келбетіне ұқсас келеді. Ежелгі Грекияда алмұрт сый құрмет белгісі болған. Гректер алмұрт жемісін құдайлар асы деп санаған, себебі алмұрт ағашы биік әрі бұтақтарын кең жайған. Алмұрт тек махаббат, нәзіктік, сыйластық белгісі ғана емес, денсаулық нышаны да болған. Ертеде алмұрт ағашының жапырақтары мен дене жарақаттарын таңған, ал жаңа жемістен босанған кен ішектерге күш жинасын деп дәм таттырған.
Уақыт өте келе алмұрт жемісін ғалымдар тереңірек зерттеп, оның құпиясын аша білген. Алмұрт тәтті болғанымен оның құрамындағы қант мөлшері алма, өрік сияқты жемістерге қарағанда аз. Оның құрамында A, B, C дәрумендері, органикалық қышқылдар, фитонцид, флавоноид, каротин кездеседі. B9 дәрумені фолий қышқылы ағзада қан айналымды жақсартып, иммунитетті күшейтеді. Ал А дәрумені аскорбин қышқылы мен кальций жүрек ауруларының алдын алып, сүйектердің қатаюына жол ашады. Алмұрт суық тию, өкпе және қан тамыр аурулары кезінде таптырмайтын ем. Жүйке жүйесі және ас қорыту жұмыстарын жақсартады. Алмұрттың бір қатар сорттары йодқа бай, сондықтан алмұртты йод тапшылығына душар болған жандар күнделікті пайдаланғаны жөн. Бүгінде емдік қасиетке бай алмұрт ағашының жапырақтары мен дәнін кейбір дәрілерге қосады. Кепкен алмұрт жемісімен қант диабеті, бауыр, бүйрек, өт, жүрек және инфекциялық аурулар емделеді. Алмұртты көп мөлшерде аяғы ауыр келіншектер, емізетін аналар не болмаса балалардың пайдаланғаны жөн. Себебі жеміс құрамындағы калий сүйек, тырнақ, шаш өсімін жақсартып, қан құрамындағы гемоглобин мөлшерін көбейтеді. Ал артық салмақтан арылғысы келетін жандар күніне 3 стакан алмұрт шырынын, не кепкен жемістерден қайнатылған компот ішкені абзал. Есіңізде болсын, піспеген алмұртты еш уақытта пайдаланбаңыз. Қарт адамдарға қатты әрі қышқыл алмұрт сорттарын пайдалануға болмайды, себебі оны асқазан ұзақ қорытады. Алмұрттан дән татқан соң су ішуге, ыстық тамақпен ауқаттануға болмайды. Сондықтан да алмұртты ауқаттан соң пайдаланыңыз. Алмұртты аш қарынға жеуге болмайды. Оны түскім ас мәзіріне қосқан жөн. Тікелей эфирімізді жалғастырайық. Алмұрт туралы қызықты ақпараттарды өздеріңізге ұсынып жатырмыз. Осы орайда айта кеткен жөн, иә? Алмұртты кімдер жақсы көреді? Әрине де балалар және жас өспірімдер жақсы көреді десек болады. Иә. Дәл қазір осы балалар мен бағдарламаны өрбітейік. Әрмен қартай студиямызда арна вокалдық тобы келіп отыр. Осы қыздарымыздың дайындап келген әуезді әндерін өздеріңізге тарту етеміз эфиріміздің басында. Қабыл алыңыздар. Бірге тыңдайық құрметті көрермен. Бабалардың есімін, аштық бүгін жаңағасын.
келді, тамаша. Балалық деп әуезді әнін сіздерге осыпыз бүлдіршіндеріміз сыйлап отыр, құрметті көрермен. Сіздердің назарларыңызда болған арна вокалдық тобының қыздары таңнан бастап керемет әуезді әндерін тарту етіп жатыр. Рахмет сендерге. Я көптен көп рахмет, өнерлерің өрге жүрсін. Бағдарламамызды жалғастырайық, осындай әуезді әннен кейін жаңа күн бағдарламасында құттықтаудың ретін білдіргіміз келіп отыр. Ендеше оқып берейік. Аймақтың басты арнасындағы әріптесіміз Ертіс ақпарат дикторы бүгін Дария Жұмабекованың туған күні. Дәл қазір жаңа күн бағдарламасының барша ұжымы арқылы өздеріңізге құттықтау білдіреміз. Дария ханым, бар жақсылықты тілейміз, бақыттың баяндысын, жұмысыңызға табыс және тек қана шабыт тілейміз. Иә, осы бір атаулы мерекеңізде жүзіңізден күлкі кетпей, тек қана жадырап жүре беріңіз. Және жаңа күн төріндегі келесі әуезді әнді де өзіңізге арнағымыз келіп отыр. Біз жалғастырамыз, құрметті көрермен, естеріңізге сала кетсек, тікелей эфирде жұмыс жасаймыз. Егер де бізге деген сауалдарыңыз, не болмаса құттықтауларыңыз болса, хабарласуға мүмкіндіктеріңіз бар. Бағдарламамызды өрбіте отырар, жаңа ғана студиямызда кішкентай балаларымыз арна вокалдық тобы ән шығарған болатын. Олардың жетекшісі дәл қазір бізге қарама-қарсы бағытта отыр. Таныстыра кететін болсақ, Ақсу қаласы Евгеньевка ауылы достық мәдени сауық орталығының арна вокалдық тобының жетекшісі Сапаргүл Құмарберген бүгін студиямызда қонақта. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Керемет. Байқап жатырмыз, бұл балалардың өнер жолындағы балалардың жетістігі. Үстел үстің кәдімгідей көптеген марапатқа ие болған екен, балаларымыз. Енді бірінші кезекте осы достық мәдени сауық орталығы туралы сұрасақ өзіңізден, орталықта өнер айдынында білім алып жатқан оқушыларымыз туралы сұрасақ, қазіргі таңда қанша бала осы өнер айдынында, өнер ошағында өздеріне керекті тәжірибені жинақтап жатыр? Мен енді Ақсу қаласы Евгеньевка ауылы достық мәдени сауық орталығында арна вокалдық тобында жетекшімін. Менің өзімнің қарамағымда 10 бала бар. 10 баланың жеке бүгінгі келіп өнер көрсеткен, ол жеке орындаушы балаларым. Балалар барлық сайыстарға, қалалық, облыстық, республикалық сайыстарға қатысады. Балаларды үнемі ізденіс үстіндеміз, Ақсуға, Павлодарға, Астана, Алматы, Қарағанды бүкіл жерлерге балаларды апарып, балалармен басқа балалардың өнерін көріп, бой түзеп бір-бірінен өнерлерін үйренсін деген мақсатта балаларды кішкене жоғары қарай тартып көтергім келеді. Өзім енді бала кезден, осы қазіргі балалардың жасындағы кезден бала кезімен сахнада жүргендіктен сахна өте киелі ғой, оған екінің бір адам шыға алмайды дегендей. Міне балаларым жетістігі, бұл енді бір жартысы ғана шығар. Одан да көп бізде балаларымыз, өте дарынды балалар, ақылды балалар. Бүгін міне осы өзіммен алып келіп отырған сіздерге студияға балаларым, өнерлі балаларым Інжу, Әлия, Ақбота, Аяулым. Бұлар енді өте, менде енді барлық балалар топпен айтады ғой. Біз енді ауылдық жерде мәдениет үйінде барлық іс-шараларға балалар қатысады. Мемлекеттік мерекелер болсын, сайыстар болсын, концерттер болсын, барлық іс-шарадан балалар қалыспайды. Өте өздері сол кішкентайынан балаларды енді неге үйрету керек қой? Жауапкершілікке, мысалы, өнерді сүюге деп кішкентайынан балаларды. Сол енді балаларды алып жүріп келе жатырмын. Бұл енді осы ауылда мен бұл қосымша жұмысым, аптасына екі барып істеймін да, осы балаларға үлгеріп, өнерді жақсы көргеннен кейін, енді мәдениет саласында, білім саласында бірге алып жүрмін қазіргі кезде. Енді бүгінгі бізге өнер көрсеткен бүлдіршіндеріміз жайлы, яғни арна тобы жайлы сөйлессек, бұл топ қалай құрылып еді? Арна тобы осы бір екі жылдың көлемінде құрылды. Балаларым ақырындап жинап, енді ауылдық жерге барғаннан кейін, жаңадан келген маман болғаннан кейін, балаларымды жинап, ақырын-ақырын өнерге тартып, кішкене қызығушылықтарын арттырып, сайыстарға қатысқаннан кейін балалар өзі мектепте ғой, бір-бірінен істейді. Қазіргі кішкентай балалар бәрі ақылды. Келіп сол бір 10 баладан асады қазіргі балаларым. Енді міне бүгінгі балалардың өнерін көріп тұрсыздар, бақытты балалығанын. Бүгінгі эфирімізге арнап, мысалы, жанды дауыста айтып берді. Байқасақ, енді жүлделерге оралсақ, бұл дегеніміз бір емес бірнеше түрлі осындай өнер додаларына қатысқан екенсіздер, осы арна тобы мен, арасындан бір ерекше әсер қалдырған сайыстар туралы өзіңіз айтып берсеңіз, осы жақында қатысып келген балалар. Жақында біз Алматыда болып келдік, жақында Алматыға бардық, шілде айында. Алматыға барып балалармен вокалдық сайысқа қатыстық, жақсы болды.
балабақшадан да бала апардым, осы арнат вокалдық тобының ұжымынан да балаларым да апардым. Кешіріңіздер, маусым айында барып, маусым айында барып келдік. Алматыға бір-екі балам Грузияға жолдам алған, бірақ та осы шілденің 23-інде бару керек болғанбыз, ұйымдастырушы жағынан кішкене өзгерістер болып, енді 42-те неге Түркістанға баратын болдық. Енді Алла қаласа, Түркістанға, Ташкентке. Енді балаларды шетелге де шығарғым келеді. Мүмкіндік болса, ата-аналарыма көп рахмет, ата-аналары осы балаларды қолдап, ата-аналардан ғой, ата-аналар өз балаларының өнерін біз ашып бергеннен кейін, балаларын қолдап бізге үнемі бізді демеп отырады. Алдын ала мен айтам, сайыс болады, міне ата-аналар қалай қарайсыздар, кім қатысады, қалай, міне мына бала қатысса болады десем, жақсы дейді сіздің айтқаныңыз, біз балаларымызды жібереміз деп. Ата-аналардан қазіргі кезде қолдау болмаса өзім нете алмаймын ғой жалғыз. Балалар бір концертпен олай өспейді, бір жерде отырып қана. Балалар жан-жақты болса, мысалы Астанаға барғанда сайысқа Қарақат студиясының балаларымен көбінде сайыста бірге боламыз. Жетігенде ойнайтын, ұлттық аспаптарда, шетелдің әндерін айтатын балаларда, мысалы бізде енді қазір репертуарымызда көбі қазақ әндер. Содан кейін балаларға айтамын, көрдіңдер ма? Балалардың сахнада тұрысы, өздерін ұстауы, оның бәрі мәдениетті қой, сахна кел, сахна дейін мысалы. Бала кезден 2-3 жасында сахнада өзім жүргеннен кейін, мысалы өнерді қатты жақсы көрем. Мен балалардың өнерге деген таланты бар, балалардың біз несін ынтасын ашып, өнерге осылай баулып жүрген. Бәрекелді. Енді жүлделерге қарасақ, көзім набыр жүлдеге түсіп отыр. Бір емес, бірнеше түрі бар екен. Осы туралы өзіңіз айтып берсеңіз. Бұл сайыс Астанада болған сайыста сол 1-2-3 бала жеке орындауда өлең айтқанда. Осы біздің студияда өнер көрсеткен балалар ма, әлде басқа? Осы балалар. Осы балалар. Осы балалардың жетістіктері, осы бүгін өлең айтқан балалардың жетістіктері. Иә, олар бас жүлде, 1-ші орын, 2-ші орын, 3-ші орын жүлделі орындардан түспейміз. Барлық жүлдені алып кеткен секілдісіздер ғой өздеріңіз. Балалардың ынтасы жақсы, өнерлері. Бәрекелді. Енді осы дайындық ретінде бірге көз жүгіртсек, балаларға деген осындай әуезді әндерді қалай таңдайсыздар? Көбінесе жетекшінің назарында бола ма, балалар қандай ән айтқан дұрыс болады? Әлде балалар да өз ойларын, креативті ойларын жеткізуге тырыса ма? Әрине, балалармен жан дүниесін жақын әнді айтқысы келеді адам баласы, мысалы. Тыңдайды, мысалы. Сосын мен балалармен ақылдасам, бала, сен алдымызда осындай мереке, немесе бір сайыс болады, қандай әнді айтқың келеді? Сен де қарап көр, қазір енді интернет желісі дамыған, білесіздер ғой. Айтам, өзіңде қарап көр, менде қарап көрен, сен жеке ән орындау көресің, әлде үш бала боп, трио боп орындайдымса, квартет болса да балаларға айтам, әнді таңдайық деп, балармен бірге олардың да ойын тыңдап, олардың да пікіріне мойынсынап, иә, қараймын. Иә, балалар дайындыққа келіп жүреді, әрине дайындық уақытында оларға көптеген әндерді күні-түні айтып жатады, иә. Осы тұста енді өзіңіз тәлімгер жетекші ретінде балалардың осы бір өнерге қызығушылығын арттыру үшін қандай бір кеңестер берер едіңіз? Балалардың қызығушылығын арттыру үшін сол бір орында тұрып қалмай, балаларды жан жақты қылдырып алып шығу. Сайыстарға үнемі қатыстырып отыр, бала жүре-жүре түзеледі ғой, мысалы өнерін шыңдап, келесі өзі білмеген жерін басқа біреуден сахнада, мысалы, не болады ғой, бәсекелік болады ғой, сондай деп. Бір балаларды мен, мысалы, арна вокалдық тобым бар деп, мен оларды жай ғана концерттерге қатысып қана қойдырмаймын. Сол сайыстар деп балаларды үнемі балаларға қолдау білдіріп, о, сен мықтысың, міне осы әнді сен айтсаң, сен дауысыңа келеді. Балалардың дауысына да қараймыз. Енді дауысы жетпесе баланы оны қиынан бермейміз ғой. Әр мерекенің алдында мерекеге де байланысты әндер таңдаймыз. Бәрекелді. Бүгін мінекей мереке демекші, мерекеден демалыс күні қайта бізге бұйырғаны келсіздер студияға шақырып. Өйткені балаларды өзіңіз айтып жатырсыз ғой, түрлі концерттік шаралардан қалыспай қатысып жатады деп. Негізі осындай жастан бастап балаларды өнерге баулыған бұл үлкен бір жетістікке, үлкен бір өнер жолында, өнер айдынында биік белестерді бағындырар жастарымыздың болашақта болуына үлкен бір себеп болып табылады. Дегенде жалпы айта кетсеңіз, осы өнер бағытында баланың бойындағы осындай қарым қабілетті қалай анықтайсыз? Ол бірден көзге көріне ме? Немесе ата-аналарға кеңес берсеңіз, егер баланың бойында мынандай да қасиеттер болса, бірден ән өнеріне, музыка өнеріне әкеліңіздер, өйткені бұл баланың болашағы бар деген сияқты осындай бір ерекше мінез құлықтар бола ма? Балалар енді бірінші рет келіп, өзін көрсетіп, мен ән ұжымына үйірмесіне қатысам дегенде, бала енді бірінші рет келгенде балалардың алдында ұялады ғой. Ұялады. Қорқыныш болады. Иә, қорқыныш болады, сенімсіздік болады. Кейде әр бала әртүрлі. Кейбір бала өте не болады, алғыр болады, белсенді бала болады. Сондықтан ақырын балаларды қараймыз да, біз барлығын топпен айтқызамыз.
топпен айтқанда бала өзі ақырын үйрене-үйрене келе, жеке өзінің дауысы шыққан баланың анықтаймыз да, содан сол баланы жеке ән беріп, осы жеке орындаушылықпен айналыстырамыз осын. Ата-аналарға енді айтам, вот сіздің балаңыз міне, сіздің балаңыз өнерлі, дауысы бар, бұл балаңыз ән айтуды жақсы көреді, ең бастысы сол ғой, құштарлық. Қай мамандық дегенде, мысал, ән айтқым келеді дегенде, сол үшін балаңыздың өте ынтасы бар, дауысы бар, балаңызды ары қарай жалғастырып алып кетіңіз деп, өнер жолын қалдырмасын, өзі жақсы көреді деп, сол осы жағын ұнайды деп барлығын түсіндіріп ата-аналарға айтамыз. Ата-аналар да келісіп жатады, өздері де сезеді, өздері де біледі, сосын бізге жібереді ғой балаларды. Иә, бүгінгі шыққан бүлдіршіндеріміздің де сырт келбетіне қарасақ өте бір көзге түсетін түрлі түсті көйлектер киіп шыққан екен. Иә, әрине де сахнада өнер көрсеткен адамның сырт келбеті де маңызды деп айтып жатады. Осы тұста балалардың стилін өзіңіз қадағалайсыз ба, әлде тағы да басқа бір адамдар сізге көмек береді ме? Балалардың киімдерін өзім қадағалаймын. Өйткені сахнада әртүрлі бала қалаған киімін киіп шыға алмайды ғой. Мысалы, жазғы мезгілдерде бір концерттер болғанда, бір далада, бір неде бір бір заманауи ән айтса, онда бала болушы еді, ал сайыстарға барғанда кейде бір киет. А былай концерттерде, мысалы, осындай үлкен шараларда балалар киім таңдаймыз. Міне, саған мынандай киім кию керек, көйлек кию керек дегендей, осы жарасады дегендей, әніңе сәйкес дегендей балалар тыңдайды бірге. Өздерін микрофонды қалай ұстау керек екен, сахнада қалай тұру керек екен, қалай күлу керек екен, бәрін ішкі дүниесімен жеткізу керек екен, әнді сезініп, соның барлығын енді үйретуге тырысып жатырмын осы күнге дейін. Балаларым шүкір, иә, жақсы. Балалардың осылай жас кезінен, кішкентай кезінен сахнада жүруі оларға қандай бір әсер, қандай бір болашақта мүмкіндік береді деп ойлайсыз? Енді бізде әр баланың талантын ашу ғой. Енді бұлақ көрсең көзін аш дейді қазағымызда, халқымызда. Енді әр бала мен өнерге деп бізге келіп тұрғаннан кейін біз ары қарай ол баланы жетілдіре береміз. Өскенде бала өзі шешеді. Мысалы, әнші бола ма, или балалардың ішінде бар, кейбіреу дәрігер боламыз дейді, басқа салада боламыз дейді. Бірақ көбі ән айтуды, жұлдыздар болуды, үлкен сахнада жүруді армандайды. Сол балаларға біз не беріп, балаларды қолдап, қорғап, осылай барынша өнерін қолдаймын енді. Бәрекелді. Енді балалар демекші, жалпы осы арна вокалдық тобында 10-ға жоқ бала бар. Олардың арасында ең кішкентайы, ең үлкені бар ма? Ең кішкентайы дегенде барлығы мектеп жасының балалары. Мектеп жасының балалары. 10-11 жас, 9 жас сондай. Аралас болып келеді. Аралас болып келеді. Негізі былай араласып ән айта береді, әлде көбінесе? Араласып ән айтады, иә, топпен ән айтамыз көбінде. Жеке орындаушылар айтады, солай, әртүрлі. Дуэт те болып орындайды, трио да болып орындайды әнді. Иә, енді жетістіктеріңіз жайлы айтып өттіңіздер, енді болашақта осы бір бүлдіршіндердің бір қатысатын сайыс мүмкін жоспарлары бар шығар, бөлісеңіз. Енді болашақта сол 42 айында 23-де сол Ташкентке бару біздің ойымыз, ата-аналармен бірлесіп сол ойымыз қасса, енді 42-де оқу жылы басталады ғой, балалар жаңа бір демалыс кейін, жаңа күшігермен, иә, бір сол шетелге бір барсақ деген бір арманым енді. Мен екі салада істеймін ғой, айтып кеттім, білім саласында және балабақшадан да бала апарғым келеді. Осы арна вокалдық тобынан да балаларымды апарғым келеді, ата-аналар қолдап жатса әрине. Енді болашақта көреміз. Құпия болмаса, жалпы Түркістан шаһарына қандай әуезді әнді дайындап жатырсыздар? Енді Түркістан киелі жер ғой. Бір жақсы бір қазақи нақышта бір ән айтқызып балаларға. Ұлттық киім, қазағымыздың салт-дәстүрін, ұлттық киімдерін. Қазір этностильді көп киімдер шығып жатыр ғой, сондай ұлттық киіммен балаларды дайындап апарам деген ойдамын. Тек қана сәттілік тілеймін, сендеше бақтарыңыз оңынан жаңа берсін дегіміз керек. Рахмет. Ал балаларға да сәттілік дегенде, де қазір өзіңіздің жылы лебізіңіз және әріптестеріңізге, осы шәкірттеріңізге деген сәлемдемеңіз болсын сіздің сөз сізде. Иә, енді бүгін сіздерге келгенімізге, қонаққа көптен көп сіздерге көп рахмет айтамын. Қуаныштымыз, балаларымда бір қырынан оларда міне теле студияны көріп балаларда қуанып жатыр. Балалар өте жауапкершілікпен келді. Әрине, балалар жауапкершілікке осылай тәрбиелеу жағын ең бірінші мақсатқа қоямын. Енді осылай өнерді балаларымыз көбейе берсін, еліміз тыныш болсын, отанымыз аман болсын, жұмысымыз жеңімісті болсын. Осылай өнерлі бүлдіршіндерді шығара берейік. Бәрекелді. Тағы да жұмысыңызға және түрлі байқауларда өнер айтындағы тек қана сәттіліктер тілейміз өзіңізге. Рахмет.
Біз болсақ. Бағдарламамызды жалғастыра отырайық осы орайда. Жалпы жаңа күн төрінде өздеріңізге жетістіктің желкені демекші, жетістікке жетіп, өз бойындағы қарым-қабілетті дамытып жүрген жастарымыз туралы, өнерлі жандар туралы түрлі меймандарымызбен сұхбат ұсынамыз. Сондықтан жаңа күн қосулы болсын дегіміз келеді. Иә, бізбен бірге болыңыздар. Қазір аздаған үзілістен кейін осы бір өнер тақырыбы, өнер аясында қосылған сұхбаттарымыз ары қарай жалғасын табатын болады. Бізбен бірге болыңыздар. Жалғастырамыз, құрметті көрермен, егер де эфирімізге жаңа қосылған көрермендеріміз болса, тағы да қайырлы таң дегіміз келеді. Өнер тақырыбынан алыстамай, осы бір тақырыпты ары қарай өрбіте түссек. Мен көріп отырсың ба? Бүгін студияда деген өзің бойында түрлі жетістіктерге жетіп, түрлі дәрежедегі ойындарда жеңіске жетіп жүрген балапандарымызды, оған қоса жетістікке жеткен жандарды шақырып жатырмыз қымбатты көрермен. Ендеше уақытты көп созбай, бүгінгі студиямызға келіп жеткен меймандарымызбен де өздеріңізді таныстырып өтсек. Дина Ержанова, қолөнер шебері және оның кішкентай өнерлі көмекшілері Амина Каменова және Айлана Каменова. Қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Қош көрдік. Рахмет. Байқап отырмы, Амина кәдімгідей кимономен келген екен. Бұл дегеніміз тек қана қолөнермен емес, одан бөлек спорттық жетістіктері бар деген сөз. Әрине бар. Амина өзің айта кетсін, спорт жайлы. Мен спортпен уже почти 3 жыл... Каратэ, иә? Да. Айналысамын. Және сурет саламын. Бәрекелді, тамаша. Енді ең алдымен қолөнерге тоқталайық. Дина ханым, өзіңізбен бірге байқап отырым, шынымен де көзін жауын алатын ерекше бұйымдар бұл осы түрлі ақша жинауға арналған копилка деп айтамыз ғой, қазір балаларға танысып. Сондай заттарды жасайды екенсің. Өзіңіз шет жағасын айтып берсеңіз. Жалпы қолөнермен айналысқаннан кейін қолөнердің шектеуі жоқ. Қандай болсын, кез келген бұйымдармен қолөнермен айналысуға болады, өйткені ол шабытқа байланысты. Ұстаздық еткен жалпас үйретуге балаға деп Абай атамыз айтқандай, тек қана өзім үйренбей, сіңлілерімді үйретіп, өзіме шәкірт тәрбиелеп, тек қана алыстан шәкірт іздемей, өзіміздің айналамызда да осындай керемет қыздарымыз бар, сол қолөнермен айналысып, көмектесіп жүретін. Жалпы ақша жинайтын ұлттық нақышта қазіргі уақытта енді тренд қайналып жатыр. Өйткені тәрбие жағынан да бір не болады ана ақшалай сауаттылық дейді ғой. Қаржылық сауаттылық. Өйткені осыған жинаған кезде де балалардың шыдамдылығы пайда болады. Қызығушылық бір мақсат болады. Мен мысалы осыншама ақша жинасам, қыдыруға барам, не болмаса өзіме ұнайтын велосипедке қол жеткізем дегенде, не болмаса мақсат пайда болады. Смартфон алам деп қызығушылық үнемдей бастайды, сол ақшаны дұрыс жұмсай бастайды. Сондықтан да оны әдемі бір жинайтын заты болу керек деп осындай. Жалпы мынандай бір сауал қойсам, неден жасайсыздар? Қанша уақыт кетеді бұған? Гипстен, иә? Гипстен жасаймыз. Қарап отырсақ, пішіндері де өздерінің дизайндары да әртүрлі екен. Өзіңіз ойлап табасыз ба негізі? Жоқ, біз ол силиконды, не болмаса пластиктан жасалған форманы арнайы тапсырыспен аламыз. Соған құйып, оны өңдеп, бояу, енді қиялға байланысты түсін келтіріп. Өйткені мына кішкентай қызымызды Айлана сурет салғанын жақсы көреді. Біз бастаған кезде бояу мына гипстар формадарын құйып, оны кептіріп өңдейміз ғой. Содан кейін отбасымызбен жиналамыз оны бояу үшін. Сол кезде кішкентай қызымыз жүгіріп келеді, мен де көмектесем деп. Ол қыздың бетін қайтармаймыз, қалай шығады, солай болсын деп. Ол қызды өз үлесін қосып жүреді. Бәрекелді. Сонда мына бір үстел үстіндегі бұйымдардың барлығын дерлік кішкентай ғана қолөнершіміз өзі бояп шығарған. Солай деп айтуға болады, иә. Үлесі бір 90% Айлананың үлесі бар, көмегі бар. Жалпы бұндай идея қайдан келген болатын өзіңізге? Бұл гипсокартоннан жасалады, технология оңай емес. Тек гипс. Тек қана гипстен жасалады. Тек қана гипс, су және де химиялық қоспалар қосуға болады, ана түсін ағарту үшін, оған беріктік қосу үшін, енді мықтылық қосу үшін. Жалпы енді біз бәріміз ғаламторда отырамыз, және де бізде шабыт деген тобымыз бар. Онда бүкіл Қазақстан отырады. Жалпы осыны үйреткен маған көп аналы, 5 баласы бар, май ауданында тұратын Айзада ханым деген қыз. Тек қана
телефон арқылы бір-бірімізге кеңес беріп, осылай бір-бірімізді үйретіп, өйткені кен болсаң, кен болмайсың деп айтады ғой қазақ бабамыз. Сондықтан да білгенді көрсетіп үйреткенде ол тек қана тәжірибе. Сондықтан да білгенімізді аямау керек біз. Жоба жоспарын түсінгендей, қазақи нақышта көбірек жасайды екенсіз. Жалпы иә, бәрі ұлттық нақышта. Өйткені бізде қазір салт-дәстүр, әдет-ғұрып, ұлттық киімімізді бәрін насихаттап жүрміз ғой. Сондықтан да әр үйде осындай бір ұлттық бұйым болса, ол тек қана бір ырыммен алады ғой қазақ халқы. Мысалы, кигіз үй алса, жас отауларға құрып жатқан кигіз үй сыйлайды, мысалы, нелерге осындай копилкаларды алып жатады. Шандақтарын берік болсын, керегілерін берік болсын деген мақсатпен. Төлтенгемізді алған кезде үйлеріңізден ақша айырылмасын деп солай. Тенге көзге бірден түседі екен, иә, көзге? Жүз теңге болғанша жүз досым болсын дейді. Солай да дегенде жүз теңгені оданша осындай теңгені жинауға арналған құрал дейсіне жинай жүріңіздер дегіміз келеді. Бәрекелді. Жалпы бұдан бөлек өзіңізді білеміз, басқа да түрлі жиі шараларға қатысып жатасыз. Осындай ұлттық нақыштағы ұлттық өнерді дәріптеуге арналған түрлі шараларға қатысып жатасыз. Биылғы жыл, осы жаз өзіңізге қандай бір жарқын сәттермен есте қалды? Жалпы қазіргі уақытта Нұрана әлемінің қоғамдық бірлестігінің құрамына кіріп, әжелерімен жұмыс жасап жатырмыз. Біздің енді жұмысымыз осы қолөнер, тек қана осында бұйымдар жасамай, оның ішінде құрақ көрпеміз бар, бас киімдер бар, сыпыра, арнайы сумкалар солай жасаймыз. Және де енді қандай да іс-шара бар, көрмелер, қоғамдық жұмыстар, соған белсене қатысып отырамыз. Керемет. Иә, қазіргі кезде осы бір жастар арасында осы бір этно стильдағы бұйымдар немесе киімдер танымал болып жатыр десек те болады. Және де біздің студиямызға әкеліп отырғаннан да басқа тағы да түрлері бар ғой, иә, сонда. Жалпы осы бұйымдардың ба? Бар. Осының ішінде юрта бар, осының ішінде түйеміз бар. Және де қазір домбыра шығып жатыр. Той бастарларға өте жақсы. Домбыра алуға болушы еді. Керемет. Керемет. Енді сұхбатымызды әрмен қартай, спорттық бағытта өрбітейік. Дәл осы төл теңгемізбен түрлі бұйымдардан бөлек, мына жақта көптеген жүлделерді көріп тұрмыз. Бұл барлығы Әминаның жүлделері, иә? Көрсек аз емес екен, бұл енді сөзінің шыны керек, спорттық жетістіктері бар жандардың жүлдесі бұдан да көп болып еселеніп жатады. Бұл тек қана жартысы ғана. Және де бастамасы біз 3 жыл көлемінде айналысып жүрміз. Бәрекелді. 3 жыл болды. Ал Амина, енді өзің айта кетсең, спортқа қалай келдің, карате сен үшін қандай бағытта қызық болды? Бір күні папам айтқан, каратаға барасың ба деп. Мен барғам, маған қатты ұнады. Содан кейін көп-көп барып жүрдім. Басқа қалаларға бардым. Бәрекелді. Жүлделер көп екен, бұл дегенде көптеген осындай сайыстарға қатыстың, олардың арасында сен үшін бір ерекше өткен сайыстар бар ма? Ерекше бір әсер қалдырды, қызықты оқиғалар мен есте қалған. Қай қалада болған еді? Алматыда. Алматы қаласында. Қалай өткен еді ол сайыс? Жақсы. Мен анда орын алған жоқпын. Менен де жақсы төбелесетін қыздар да болды. Бәрекелді. Яғни тек қана жеңу білу емес, жеңіп қалуда. Оны қалай айтсақ, сол мәртебем жеңіп қалуда ол. Дегенде сайыс керек екен. Дегенде сайыс қызық өткен сияқты бұнда да. Бұлай болса да, өйткені. Тіпті жеңіліп қалса да, осы бір ең сүйікті сайысының ретінде осы Алматы қаласында өткен сайысты айтып отыр, бұның өзі бір мәртебе десек те болады. Ендеше біздің студиямызда осы бір каратэнің қырсырымен таныстыруға мүмкіндік бар, иә? Ендеше байтұрсын, мүмкін. Ендеше байтұрсын, бар. Шыға қойыңыз, жекпе-жек. Ендеше Амина, ортаға шығаламыз ба қазір? Иә, микрофонды қойып, микрофонды маған беріңіз. Міне, ортаға шақырамыз. Ортаға келіп, қымбатты көрермен қазір сіздермен бірге каратэнің қырсырын бірге танысатын боламыз. Барлығымыз келді, ортаға жақындасам болады. Тағы да ортаға кел. Бәрекелді. Ал, ендеше, бірінші неден бастаймыз? Сен айтып отыр, қандай жаттығу екен? Ендеше, қолдан бастаймыз. Осындай стойкаға тұрамыз. Сосын, қай аяғын бірде тұр, сол қолмен
Бастаймыз. Бір. Бір. Осын екінші аяғында бүгесін. Екінші қолынды қоясын. Бұл удар. Қалай аталады? Аты бар ма, әлде басқаша ма негізі? Басқаша. Басқаша аты, е? Сосын, ішіне расын сол қолмен бірінші. Мә, мен қорқам қатып. Жігіттер қауымы, бұндай қызды көшеде оқып қалсаңыздар, қашыңыздар. Қазір Амина былай жасайды. Өзің осы жаттығудың бір ретін тоқтаусыз көрсетіп бер. Қалай қарайсың? Қарайсыз. Мәссаған. Ал стойканы мен де жақсап көреш, сен сияқты үйрен. Микрофонды ұстай тұрса, қалай дұрыс тұру керек? Сен көрсеткен бойынша бұлай тұруым керек, әмен? Осылай? Осылай? Осын, осы қолмен ұрас. Ұрам, ем бұлай? Дұрыс па осылай? Е. Осын екінші қолмен. Екінші қолмен ұрам. Осын ішінен. Ішінен бұлай? Да, астынан. Кәне, бұлай жақындырайық та, бірге қайталайық осының барлығын. Қаза, бір рет тілікпен. Бір, екі, үш, төрт рет пе, осылай. Бірге тұрмын. Бұлай? Бұлай? Сон қолымды. Артқа? Төртке дейін санасақ осы соққыларды. Бір, екі, үш, төрт осылай, е? Осылай көрек. Алда. Бір, екі, үш, төрт. Болды, е? Бәрі келді. Болды, осымен аяқтасақ болады негізі. Жалпы өзің жақсы көретін әдіс бар ма каратэда? Иә. Андай вертушка мен тебе деген сияқты. Бар ма? Ендеше, қазір соның бізге көрсетсен өзің. Осы ортада, біздің студиямызда, мінекей, мына жақтағы камераға. Давай. Бір соққаны. Кәне, онда ендеше, былай қарайық. Мына жақ камераға осы айналып тұрсам. Иә, бәрі келді. Ал, енді соққыны көрсетсен өзің. Аяқпен? Иә, аяқпен өзің сүйікті жақсы көретін соққынды жай ғана көрсету. Бәрекелді. Тағы бір рет көрсетіп болам. Бәрекелді. Тамаша, өте керемет. Қымбатты көрермен, өздеріңізге кішкентай ғана Аминаның спорттық жетістіктері, өзіндік спорттағы үлесі туралы айтып жатырмыз. Тағы да алғыс сөзіне орнымызға жайғаса берейік. Бәрекелді. Я енді осы тұста айта кету керек, осындай бір өнерлі спортшыларымыз тек қана спортпен ғана айналысып қана қоймай, қол өнермен де айналысып жүр. Амина, жарайсың дегіміз келеді. Бағдарламамызды жалғастыра отыра шағын үзіліске кезек берсек болады. Өздеріңізге танымдық ақпаратты бүгінгі жаңа күннің студиясында ұсынудамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Арнадан алыстамаңыздар, құрметті көрермен. Бағдарламамызды жалғастырайық, өздеріңізге таңнан бастап танымдық ақпараттармен қатар жаңа күннің төрінде ерекше сұхбатпен бағдарламамызды жалғастырайық. Я айта кету керек, бүгін бізге тек қана спортшылар емес, тіпті жас бүлдіршін өнерпаздарды келіп отыр екен. Қазір келесі кезекте өздеріңізге арнап алып келген қонақ кәдесінде арнамақ. Ал Айлана, бүгін біздің көрермендерімізге қандай бір өнеріңді алып келдің? Микрофон бере қойсаңыз. Ұстай ғой. Ақмақ атасына. Мұқағали. Мұқағали Мақатаевтың өлең жолдарын ендеше арнайық. Айт бересің ба? Мұқағали Мақатаев отан, менің маңғылық себеден, отанда семейінді кететінде, отанда семейінді текетінде. Бәрекелді, тамаша. Айланы толғы отырған сәртті бағдарламы. Арнайы қонақ кәденінде алып білген екен, студиямызға деп, жаңа күнге деп, бәрекелді. Көптен көп рахмет. Егіз Айланың жасы неше дейді? Айланың жасы неше дейді қой? Төртте екен. Төрт жастан. Төрт жастың өзінде осындай тақпақтарымен қол өнерге деген қызығушылығы оянып жатыр. Бұл өте бір керемет есепте болады. Жалғастыра отырайық, жалпы өнер тақырыбын одан әрмен қартай өрбіте кетсек, белгілі бұндай өнердерге дейін өзіңіздің түрлі ұйымдарға қатысып жүрсіз, осы Кәпсар Бұлақ осындай аталар әжелер мектебінде де өзіңізді жиі көріп отырамыз. Одан кейін Нұр Ана әлемі, осы аналардың үлкен бір ошағы, ол жақта да өзіңізді жиі байқап жатамыз. Дегенде, қазіргі таңда өзіңіздің ойынша жастарға, оқушыларға дәстүрлік тағылымды үйрету мақсатында қандай нәтижелерді өзіңіз көзбен көріп біліп жатырсыз? Нәтижелер енді жалпы қыздарымыз оқушыларға келсек, конкурстарға қатысып, жүлделі орындар алып жатады. Жылдан жылға, күннен күнге оқушылардың, жас өспірімдердің қолөнерге деген қызығушылықтары
оянып жатады. Жалпы мысал ретінде мына қыздарымызды алсақ, оларды отырыңыздар, істеңіздер деп айтуға болмайды. Өйткені тек қана мен үнемі айтатын, сиыр су ішсе бұзау мұз жалайды деп. Жалпы сен балаларды тәрбиелеме, өзіңді тәрбиеле. Үлкендерге қарап бой түзейді ғой балаларымыз. Сондықтан да біз оны қаншалықты қол өнермен айналысып, біреу басқа бір өнермен айналысып жатқанда, балалар соған қарап өздері қызығушылық танытады. Және де мектеп қабырғасында да осы бұйымдарды жасап, сабақтан кейін үйірме бар бізде, сонда қыздар келеді. Келгенде мысалы бір бұйымды жасайды, қасында құрбысы көреді, маған досына сумка керек еді, мен де барайын, қандай заттар керек деп, келесі күні сол қыз келеді, содан кейін бір-бірден осылай тартып-тартып, ақырын жастарының арасында кенге тарап келе жатыр қол өнер. Бір уақыттарда қазақ және ақштағы сырғаларды, осындай түрлі білезіктерді жасау сәнге айналған болатын қыздардың арасында. Бұл бағыт өз жалғасын табуда ма қазір? Табуда. Қазір енді қыздар бұрын сәнде болды бисермен тоқу. Браслеттер, сырғалар. Енді оны арманғары алып кетіп, көпі ұлттық нақышта тоқып жатыр. Ұлттық нақышта тоқып, ана оюлары, ол өте сонда күрделі жұмыс, және де ана көзіміз жақсы көру керек. Ана саусақтардың моторикасы жақсы дамиды, сонымен жұмыс жасағанда. Ол да жақсы бір әсерін береді. Және де қазір ұлттық нақышта бұйымдар бөлек-бөлек сатылады. Сол бойынша салпаншақ сырғалар, алқалар жинап жасап жатады. Ұлттық нақыш демекші, қазіргі кезде ұлттық нақыштың ең бірінші ол тігін өнеріне де көптеген әсерін тигізіп жатыр десек те болады. Осы тұста өздеріңіз қандай бір ұлттық нақышта не тігесіздер? Ұлттық нақышта жалпы мен өзім қазіргі таңда оқу жатып тігіншінің. Онда пішуді үйренеміз, қырсырын үйренеміз тігудің. Ол тек қана біреулер ойлайтын шығар, тек қана машинкаға отырдық та бір-екі тігін жасадық бұйым дайын деп. Оның да көптеген бір сондай нюанстары болады. Сол ұлттық киімге ақын-ақын көшіп жатыр. Оны тек қана осындай шапан, джинсіз емес, ұлттық нақышта этно принттары бар, оюлары бар, маталарды алып, онымен ана кеудешелер тігіп, көйлектер тігіп, соны ақырын үйреніп жатырмыз. Бәрекелді. Бұл орайда мінекей арнайы гипстен жасалған осындай бұйымдар жасап жатырсыз. Оның одан әрмен қартай дамыту ойда бар ма? Дамытып бұндай ақша жинауға арналған қобдишадан бөлек тағы да бір ерекше дүние жасау ойда бар ма өзіңіз? Жалпы енді тек қанақына ақша жинау қобдишадардан басқа мүсіндерді жасауға болады. Тағы да ол біздің төрт түрлігіміз, қой, сиыр, түйе, жылқы дегенде, жалпы тағы да бір ұлттық бұйымдар, қобыз, музыкалдық аспаптарды жасап, неге сыйлыққа берген жақсы, мысалы... Сувенирлық. Сувенирлар, иә, жасауға. Бәрекелді. Ойда бар. Ал енді бұл қол өнердің айшықты түрлерін қазір түрлі көрмелерді байқап жатамыз осындай. Көрмелерге қойып жатады, көпшілікке ұсынып жатады, өз өнерлерін таныстырып жатады. Бұл өнер енді үйреніп жатқаннан кейін, көпшілікке ұсынып жатқаннан кейін осындай түрлі көрмелерге қатысу өзіңізде жоспарда тұр ма? Әрине. Жоспарда тұр. Енді алда мақсат бар, арман бар, осының бәрін дамытып, жалпы жалғыздың үні шықпас, жаяудың шаны шықпас дейді, сондықтан да мен өзіме ұжым жинап жатырым. Осы кішкентай бүлдіршіндерден тұратын, бір тал қызым бар, тағы да сіңлім бар, соларды жинап бірге жасаған кезде ол өзіміздің бір сондай ұжымымыз қол өнерге байланысты. Алыстан ешкімді іздемей-ақ. Бір қызымыз мысалы мобилографияны жақсы білсе, ол да керек нәрсе қазіргі таңда, өйткені бәрі біз ғаламторына социалдық жүйелер арқылы бәрі таралады. Бір қызымыз оқыптыма бояп берсе, екінші қызымыз қиып суретін салып берсе мысалы, сондықтан да әр ұжым мүшелерінің өзінің бір мойындарына артқан бір міндеттері бар. Дина ханым, өзіңізге тәнтіміз, әрине қай жерде болмасын, қай өнер болмасын, өзіңіз сол өнерді бейімделіп, сол өнерді меңгеруге тырысып жүрсіз. Енді осы тұста айтып өтсеңіз, осы бір өнер адамның бойына, өзіңіздің жеке тәжірибеңіз бойынша сізге қандай бір өзгерістер алып келді? Керемет өзгерістер алып келе салтанат. Осы жалпы бір ой келеді, шабыт келеді, осыны жасап көрсе, оны жасап нәтижесін көргенше асығам. Тіпті
ана ұйықтап бара жатқанда да шіркін ай тезірек танатса екен, тезірек демалыс болса екен, тезірек сенбі болса екен. Тұрып осыны, өйткені мен ұрымшыл, ұрымға қатты сенемін, түнгі 12-ден кейін мен жұмыс жасауға тырыспаймын. Өйткені ол уақытта бізге жалпы айтады, 12-ден кейін жұмыс жасауға болмайды. Түнгі 12-ден кейін. Сондықтан да мен сағат 11-12-ке дейін жассам, ары қарай мен демалған дұрыс, өйткені таңғы 4:30-5-те тұрып жасаған дұрыс. Таңертеңгі жұмыс жақсы болады. Сондықтан да я мен сенбіні күтемін, жалпы жұмыстан кейін жасап. Қандай әсер береді, тыныштық жаныма береді. Өйткені оны жасаған кезде ешқандай бір мазасыз ойлар болмайды. Оны жасайсыз. Содан кейін жасағаннан кейін нәтижесін көргенде адамның сондай өзіне деген бір жақсы бағасы болады. Өзімен қалайсақ бір мақтаныш кеудеде болады. Сонымен ары қарай сенім артып, тағы да бір қадам алға басып, бір сатыға көтерілгендей боласың. Сондықтан да қолөнермен жалпы әр адамның өзі бір хобби болу керек, сүйіктісі. Ол тек қана қолөнер емес, оны сүйіспеншілікпен, спортпен айналысуға болады, музыкалдық аспаптармен ойнауға болады, ән айтып, өлең оқып, бірақ та әр адамда жас ерекшелікке қарамай бір өзінің сүйіктісі болу керек. Тамаша. Бұл істің барлығын үлкен бір ізгілікпен, яғни махаббатпен жасайтыныңыз көрініп тұр. Бұның барлығы үлкен бір шабыттың арқасында, бірінші кезекте ниеттің арқасында және осында бір керемет жетістіктерді, керемет нәтижені көруге деген талпыныстың арқасы деп айтуға болады. Жалпы жоба жоспармен таныстырып жатырсыз, енді жаңағын айтпақшы, өзіңіздің ұйымыңыз туралы айтқан болатынбыз, бұған дегенде түрлі ұлттық нақыштағы ойындарға арналған шараларды өткізді ғой. Нұран әлемі, Кәусар бұлақ ұйымы арнайы. Алда өздеріңізде қандай жоспарлар бар? Осы Ертіс баян жұртшылығын, қала тұрғындарын неге шақырасыздар? Бүгін енді сағат 4-те достық үйінің алдында домбыра күніне арналған мерекелік концерт болады. Шақырамыз, қонаққа келіңіздер, көрермен болыңыздар. Өткен айда қымыз мұрындық өткіздік, салт дәстүрді. Ақсу қаласында жеке Айдабол деген қожалық бар, ол отбасы. Қымыз, сауат. Яғни ата дәстүрді дәріптеп, осындай бір ерекше. Ата дәстүрді Нұрана қоғамын бірлестігімен, Бақшамал Шаханнан бастауымен барып, сол салт дәстүрімізді өткіздік. Бәрекелді. Я сізге көптен-көп рахмет дегіміз келеді, осындай бір қол өнерлеріңіз және шығармашылығыңыз тек қана алға жүзе берсін дегіміз келеді. Осы орайда бағдарламамызды жалғастыра, әдеттегідей әрбір қонағымыздан біздің жаңа күннің тұрақты көрермендеріне жылы лебіздерін білдіретін әдетіміз бар. Сол бір керемет тілек ретін өзіңізге берсек, таңғы тілегіңіз болсын. Енді барша халыққа тек қана қамандық тілеймін, мықты денсаулық тілейміз, отанымыз тыныш болсын, әр үйдің дастарханы тек қана жақсылыққа жайылсын, жақсы бақытты күндеріміз көп болып, теледидардан тек қана тамаша керемет жаңалықтарды ести берейік. Бәрекелді. Амина, өзің сәлем жолдайтын достарың бар ма? Сәлем жолдасам болады. Микрофон бере қойсаңыз, достарыма сәлем. Атап өтсеңіз. Достарыма сәлем берейік, ешқашан да ауырмасын. Керемет. Жақсы демалыс өтсін, жазғы. Кішкентай бүлдіршініміз Айлана әше. Сәлем айтамын. Сәлем жолдайтын шығар. Ата әжеге сәлем айтайық. Айта ғой. Атаға сәлем, әжеде, мамаға, папаға. Сосын кімге? Папаға. Апайларға айтасыз ба, балы бақшадағы? Апайларын аттары қалай? Жансая, Жанаргүл. Апайларға айтасыз ба, сәлем. Бәрекелді. Қымбатты көрермен, осындай бала тілі балды бекер айтпайды ғой, осындай керемет сөздерден кейін, керемет сәлемнен кейін бағдарламамызды жалғастырайық. Жалпы айта кеткен жөн, бүгінгі эфирде осындай балды айтатын тілімен келіп отырған балаларымыздың өлең жолдарын көпшілікке ұсынып жатырмыз, айтып жатырмыз. Оған қоса таңертең ерекше бір мерекені атап өткен болатынбыз, яғни алмұрт күні дедік.
Я керемет. Осындай мерекелерден кейін тағыр мерекенін атап өту керек деп ойлаймын. Бұл қандай мереке? Джекфрут деген өте бір ерекше жемістің мерекесі екен. Алғаш рет естіп тұрмын джекфрут. Бұл джекфрут жемісі қазіргі кезде Қазақстанда көп кездесе бермейтін әрі тропикалық жемістің бірі болып саналады. Оның иісі де дәмі де өте хош иісті әрі тәтті болып келеді екен. Қызықтырып отыр, ендеше қазір арнайы бейнематериал көрсек, жалпы қандай жеміс екенін бірге көрейік. Ендеше толығырақ танысайық. Джекфрут бұл қандай жеміс? Тұт ағашының жемісі. Ол әлемдегі ең үлкен жеміс болып саналады. Оның мөлшері ұзындығы 110 сантиметрге жетуі мүмкін, ал салмағы 35 килограммға дейін жетеді. Басқаша айтқанда, бұл жемісті үнді нан ағашының жемісі деп те атайды. Айтпақшы, бұл ағаш жемістердегі жоғары қоректік және крахмал құрамына байланысты нан деп аталады. Джекфрут қайда және қалай өседі? Джекфрут оңтүстік шығыс Азияда, оңтүстік Америкада, Африкада және Филиппинде өседі. Үндістан оның отаны болып саналады. Ағаштардан өздері биіктігі 35 метрге жетуі мүмкін. Ал жемістердің пісуі оларды түрту арқылы анықталады. Егер дыбыс саңырау болса, онда жеміс піскен. Бұл жемістің пісетін маусымы қарашадан тамызға дейін созылады. Біздің елімізде джекфрут сатылымда сирек кездеседі. Оның ішінде оның құны өте жоғары. Кейде сіз кесектерге оралған жемістерді немесе тіпті кептірілген жемістерді табаласыз. Джекфруттың дәмі тәтті, жарқын, тіпті хош иісі бар. Көптеген адамдар бұл иіс жеміс сағызына ұқсайтынын айтады. Джекфруттың дәмі кейде банан ноталарымен сипатталады. Біреу ананас сияқты қышқыл сезінсе, ал біреу бұл қауын мен картоптың арасындағы нәрсе дейді. Кейде оны балмұздақпен, алмұртпен, немесе піскен бананмен және алмамен салыстырады. Бұл жеміс бөліктері көбінесе жаңа піскен немесе кептірілген түрде сатылады. Ал егер толық піспеген болса, оны пісіріп дайындауға да болады. Жеміс кесектерін пісіріп, қуыруға, бұқтыруға және гарнир ретінде беруге болады екен. Біз жалғастырамыз, құрметті көрермен, естеріңізге сала кетсек, тікелей эфирде жұмыс жасаймыз. Тікелей эфир номер 33935. Біздің меймандарымызға деген сауалдарыңыз, не болмаса құттықтауларыңыз болса, бізге хабарласуға мүмкіндіктеріңіз бар. Өнер тақырыбынан алыстамайық, және де қазіргі кезде біздің студиямызға келіп отқан жас өрендермен де сұхбат құрып өтсек, ең бірінші таныстырып өтсек. Иә, дәл қазір біздің студиямызда Шабыт тобының әншілері Нұрмұхамед Шаймарданов және Айдос Аубакиров келіп отыр. Қайырлы таң. Алейкум. Көңілдерің қалай? Шүкір, жақсы. Онша емес болып тұр кішкене. Не себебі екен? Жаңа ғана студияға келе жатқанда бізге біздің полиция қызметкерлері штраф жазып берген бізге. Мәссаған. Ремень үшін сол кішкене көңіл күй жоқ. Сондықтан да жол көлік ережесін қатаң сақтап жүру керек. Е, дұрыс айтасыз, дұрыс айтасыз. Дегенде, бұмен енді таң тоқтап қалмайды ғой. Жаңа басталып жатыр сондықтан да. Бұл бүгінгі күннің бір кішкентай ғана осындай жаман бір әсер болсын. Иә, ары қарай күнді қалай өткізетініміз өзімізге байланысты демекші. Дұрыс айтасыз, дұрыс айтасыз. Жүзімізден көп кетпей, бірінші әуезді ән тыңдасаңыз да көңіліңізді көтеріңіз енді. Бәрекелді. Жақсы, жалғастырайық. Осы орайда Шабыт тобы деп айтып жатырмыз. Негізі трио. Негізі трио, иә. Үшінші әріптестеріңіз қазір жол жүріп кетті дегенде, қазір Павлодар қаласында екеулеріңіз. Иә, иә, дұрыс айтасыз, дұрыс айтасыз. Кетіп қалған жұмыстарымен, иә. Топ туралы айтып берсеңіздер, қалай құрылды? Бұл топтың ән жанры қандай? Сол туралы өздеріңіз шағын ақпарат бере кетсеңіздер. Қызық оқиға, өзің айтсаң, иә. Негізі 2018 жылы біз Шабыт тобы деп дуэт құрылдық. Нұрбол деген біздің жолдасымыз, ол біз Нұрбол мен біз екеуміз дуэт деген Шабыт дуэтін құрылдық, аштық. 2018 жылы, даже точно сізге айтайын, шілде айында, шілде ортасында біз екеуміз вторник күні жирный тойға шығайық деп шештік. Жарет-жарет дедік, сосын шықтық екеуміз. Күйлерді, бүкіл біздің шығармашылықты сабырат еттік. Сосын осындай Шабыт деген тобынды құрдық. Шабыт енді аты айтып тұрғандай, әр осындай шара сайын өздеріңіздің бойларыңызға шабыт келетін ерекше бір қасиетті өнер. Осы орайда қасиетті қаран домыраны арқылап келіп отырсыз, яғни ұлттық нақыштағы әндер көбінесе.
жанр бойынша? Жанр бойынша дейді жоқ, тек қана ұлттық нақышқа ғана сүйенбейміз. Біз заманауи жанрға қарай кішкене өзіміз аранжировка жасаймыз. Басынан аяғына дейін, мысалы, бізде қазіргі таңда бізде вокал домбыраның сүйемелдеуімен заманауи жалпы заманға сай аранжировка жасалған, сондай кәдімгідей кішкене билететін қазақша әндер де бар, шетел әндер де бар. Жалпы бұл ерекше үйлесімді қазір студияда тыңдап көруге мүмкіндік болады ғой бастысы? Болады, болады, бүгін болады. Ендеше оған дейін Айдос өзінен бір сұрарымыз, осы қонақ кәденіз болса қазақтың қара домбырасын екі шегін сермей отыра бір күй орнат берсеңіз. Әрине болады. Қандай туынды орындайсыз? Қазір қандай күйді? Қуаныш деген күй. Кімнің күйі? Қаршыға Ахмедияровтың күйі. Қуаныш. Қымбатты көрермен, дәл қазір Шабыт тобының әншісі, өнерпазы Айдостың орындауында. Ол әнші емес, ол домбырашысы. Домбырашысы. Таната өзіндегіз біз студияда сұрай болып тұрады, әнші өнерпаздардың дауыстары ашылмай аздап, е? Осындай, өйткені ұйқыдан бірден тұра сала, жаңа күнің төріне келіп, жайғасып жатады. Дегенде алғыс білдіреміз, өзіңдерге керемет қонақ кәдені сынып жатқаныңызға. Енді жалғастыра отырсақ, мінеке Айдос өзінің домбырашысын. Шілде айының бастапқы күндері қазақтың ұлттық аспабы, осы қос ішекті аспап ұлттық домбыра күні атап өтіледі. Кейіннен түрлі жерлерде арнайы іс-шаралар өтіп жатады. Өзің домбырашы ретінде бұл күнді, бұл мейрамды, бұл мерекені қалай атап өтесің? Бір дәстүрің бар ма? Негізі осы домбыра күні маған өте қасиетті күн. Себебі мен 10 жылдай домбырамен айналысам. Сондықтан әр жылда мен осы мейрамды қарсы алып, біздің центральный набережна барып, музыкалық колледждан атынан сахнаға шығып, осы жылда біздің центральный набережна барып, сол жерде болам. Бәрекелді. Айта кеткен жөн, қымбатты көрермен дәл қазір Ертіс променад сахнасында да Павлодар қаласының облыстық Исабай Захватындағы филармониясының Рүстембек Омаров атындағы Қазақ ұлттық аспаптар оркестрі арнайы дайындығын жүргізіп жатыр. Алдағы күндері Рүстембек Омаров атындағы Қазақ ұлттық оркестрінің керемет осы домбыра күніне орай ұйымдастыратын мерекелік шарасын Ертістің жағасында тамашалауға мүмкіндік бар. Я құрметті көрермен, жіберіп алмай мәдени түрде дамуға сіздер де атсаңыздар. Бәрекелді. Енді сұхбатымызды әрмен қартай өрбіте отырайық өздеріңізбен бірге осы шабыт туралы. Байқауымызша осы 80-ші жылдардағы әндердің қосып, жанастырып, популяр ретінде шығасыңдар. Дос Мұқасан әндері шығар, е? Кейбінің көбісі. Я, Дос Мұқасан, Modern Talking, ол да 80-ші. Үйлесті. Көбісі сол уақыттағы әндерге қараймыз да? Аранжировка барлығын өздеріңіз жасайсыздар, күрделі емес пе жалпы? Бірінші рет, өте қиын болды. Кәдімгідей көп қиналып бір
студияда көп уақыт өткізетінбіз. Ал қазіргі таңда кішкене тәжірибе жинақталған сайын дұрыс айтасыз. Бәрі опытпен келеді. Иә, тәжірибе демекші, шабыт тобының құрылған уақыттағы кезі мен қазіргі кездегі айырмашылығын атап өтсеңіздер. Қандай өзгерістер алды және өздеріңіз не түсіндіңіздер? Бүкіл 2018 жылдан бастап 2022 жылы. Я біз 22 жылына дейін. Жоқ, дуэт. Жо, дуэт болып, 2020 жылға дейін. Аха. 21 жылға дейін. Аха. Біз дуэт болдық. 21 жылдан бастап. Мұхаммед кейінен қосылды. Иә, кейінен қосылды бізге. Олар тек қана күймен жүрген. Ән вокалист болған жоқ, бізде тек қана қазақтың күйлері болды. Кит артистар болған. Кейін Нұрмұхаммед бізге қосылған. Вокалмен ол уже басқа формат болып жатыр. Көрермендерге не ұнайды? Вокалмен бе, әлде кәдімгі күйді тыңдаған ба? Бір айырмашылықты көрдіңіздер ма? Бар, иә. Халыққа байланысты ғой көбінесе. Иә. Кейбір адамдар сұрайды тек қана күйлерді. Сонда бізге тек қана күйлер керек, домбыра керек деп бізге заказ беріп жатыр. Бұл өнердің бойға берер қадір қасиеті аз емес. Жалпы өнердің шабыт өздеріңіздің топтарыңыздың аты айтпақшы, күш, жігер және мақсатқа жетуге үлкен бір бағыт-бағдар береді. Ал сіздер бұл арқылы өздеріңіздің бойларыңызға не алдыңыздар? Біздің топ арқылы ма сонда? Жалпы осы өнер арқылы. Өнерге қанат қаға отырып. Жалпы өнер барлығына үйретеді ғой деймін. Қалай сәті қазір дисциплинаға мысалы, шабытын тасып тұрады көбінесе, ол барлығы өнер кішкене өзіндегі ішіндегі жан дүниендік кәдімгідей халыққа паш етесіңді, халыққа көрсетіп, кәдімгідей өзің ішінде ұстамайсың. Және де халық біледі, біздің павлодар өңірімізде қандай-қандай өнерлі жалпы азамат пен азаматшалар бар екенін сол ғой деймін де өзімнің ойым. Өздеріңіздің ойларыңызша осы павлодар қаласында, Ертіс Баян өлкесінде жастарымыздың өнерге деген құштарлығы қандай? Біздің жастарымыз өте өнерлі, менің ойымша. Және де айтасын ойынша деп ойлайым енді өзі. Айтас, өзі қалай ойлайсың? Мүмкін ой бөлек шығар? Жоқ, дұрыс деп ойлаймын. Біздің өте өнерлі. Қазір TikTok пен байланысты, қазір көп шығармашылықты TikTok-қа жазады, шығарады. Өздерің отырасыңдар ма TikTok-та? Әрине. TikTok бізге тұлғалық даму ретінде әсерін береді десек те болады. Енді осы тәжірибелі адам өнер саласында көп жылдар жүргендіктен жастарыңызға қандай бір кеңес берер едіңіздер? Мысалы, қазіргі кезде жаңа аяқ басып келе жатқан жастар болуы мүмкін. Өздеріне сенімділік кішкене аздау болуы мүмкін. Сонда сәтте не істеу керек? Бұл бізді андай. Үлкен ағатайлар сияқты деп. Біздің кезімізде. Жоқ, енді мен ойымша енді қазіргі жастардың жалпы ең бірінші андай қағидасы болады ғой. Ол үлкендердің жолын кеспеу керек. Жалпы баяғыдан келе жатқан мысалы, ол қандай сфера болсын, той сферасы болсын, жалпы басқа бір сфера болсын, мысалы, ролін играет, в любом случае, осы үлкендердің жолын кеспеу керек, менің ойымша. Және де енді кәдімгідей өз еңбегіңді ақтау керек те, өз еңбегіңді кәдімгідей 100 емес, 150%-ға шығару керек, асыру керек. Бәрекелді. Ағаларымызды құрметтеу керек, осындай көкелерге амандасып келіп. Бәрекелді. Қымбатты көрермен, дәл қазір шабыт тобының орындауында шағын үзілістен кейін әуезді әндеріне кезек береміз. Сондықтан арнамыз қосулы болсын. Ал дәл қазір шағын үзіліс. Иә, бізбен бірге болыңыздар, құрметті көрермен. Бағдарламамызды жалғастырамыз. Келе жатқан ұлттық домбыра күні баршаларыңызға құтты болсын. Ал дәл қазір студиямызға келіп отырған меймандарымыз шабыт тобының орындауында әуезді ән. Ендеше, құрметті көрермен, барлығымыз қабыл алайық, бірге тыңдайық. The light of food.
out very cool. She's crazy like a fool. Vibe out very cool. Daddy, daddy cool. Daddy, daddy cool. Daddy, daddy cool. Daddy, daddy cool. So I keep it shine every way I go. In my heart, in my soul, I'll be holding forever. Stay with us together. Келді, тамаша, керемет, алғыс білдіреміз. Өте көңілді әуендерден жиналған екен. Мен өзім бір шет көріп жатырмын Нұрмұхамедтің французша, ағылшынша, итальянша ән шырқаған. Тіпті ерікті түрде өзің билейтсе екесің, керемет. Алғыс білдіреміз өздеріңізге таңнан бастап осындай қонақ кәделеріңізбен көрермендеріңізді баурап жатқанға, жаңа күннің тұрақты көрермендеріне ерекше көңіл күй сыйлап жатқандарыңызға. Иә, енді осы шығармашылық жақта, өнер тақырыбында алдағы уақыттарда қандай жоспарларыңыз бар? Бізбен де бөлісіп өтсеңіздер. Енді шын айтсақ білмеймін. Айзу, сен айтшы, сен айтшы, дұрыс болады, сен айтқан. Енді біздің жоспарымыз қандай үлкен сахналарға шығу. Енді бізді 2024 жылы өте насыщенный болды. Енді 25 жылы деп осындай да насыщенный болуға
деп ойлап тұрмыз. Алла нәсіп етсін соған. Алдағы мерді. Мінекей жаз айлары басталды. Жаз айлары өздеріңізге қандай бір ерекше сәттерге толы болып жатыр. Мүмкін әлі алда шығар. Енді жаз айының бел ортасына келіп отырмыз ғой. Енді бір андай не бар. Кішкене біз көбінесе енді көрсетін уақытымыз ол жаздың айы, өйткені барлығымыз каникулдамыз. Айдос мысалы біз Астанада оқиды, Нұрбол бізде Алматыда оқиды, мен осында Павлодардамын. Кішкене қиындау қиындауды сол үшін біз андай қатты кішкене бірге емеспіз сол уақытқа тыс кезде. Бірақ та жаздың кезінде мүмкіншілік болып жатса, әйтеуір біздің енді көп күш салысуға тырысамыз біз. Әр өнерпаздың өзіндік бір ұқсағысы келетін жандар болуы мүмкін. Енді әншілік өнерде қазір өнер жолында жүрген жандар көп. Өздеріңіздің сүйікті әншілеріңіз бар ма деген бір сауал қойсамыз, нелер қызықтырады. Скриптонит. Бәрекелді. Заманауи әншілердің бірі, иә. Ал Нұрмұхамед, сенде? Енді менде андай сүйікті әншілерімнің бірі, білмеймін, қазір барлығын тастап кеттім де, андай қатты не жоқ. Сүйікті әншіңізді жоғалтып алдыңыз. Меломан адамсыз, иә. Иә, андай қатты қарап қоймаймын, мысалы анау күшті-күшті әнші деп, барлығы күшті, біздің қазақтарымыз мықты дегенбіз, өзің шыны керек. Ал енді өздеріңіздің өмірлік ұстанымдарыңызбен де бөлісіп өтсеңіздер, әрбір адамның осы бір өмірге алға жылжудағы бір мақсаттары болып жатады. Менің ойымша, наверное, андайды. Не сіздерге күш береді десек те болады, мысалы қарағанда? Ешқашан андай сынбау керек те, бірінен болмай жатса, заказ болмай жатса деген сияқты, андай кішкене сынбайсың да, алға қарай тартасың, алға қарай жүресің. Андай оптимизм керек адамға. Ең алдымен дисциплина керек бізге. Тәртіп? Дисциплина, тәртіп болса, бәрі болады деп айтып тұрмын. Дұрыс. Сол арқылы барлығында жеңілдік болады. Керемет дисциплина деп айтып жатырсыздар ғой, тәртіп деп, иә. Соның барлығын және керемет көңіл күйді бүгінгі студиямызға келген меймандарымыздан алуға болады. Таңдары қалай басқаша атып жатса да, қандай бір мәселеге тап болса да көңілге түспей, керемет көңіл күйде, керемет бір көңілкемен бүгін әуезді әндерін шырқап жүр. Бәрекелді. Енді осы өздеріңізге көп рахмет дегіміз келеді. Енді бізді көріп отырған құрметті көрермендерімізге деген өздеріңіздің жылы лебіздеріңіз болса. Бір екі сөз айтып жүрсіз, мәтчелі? Иә, біздің әріптестерге, телезрителдерге шексіз алғыс. Сіздерге тілейтін ең бастысы денсаулық мықты болсын. Келе жатқан осындай домбыра күні әріптестерге құтты болсын. Келесі айтқан Нұрмұхамед. Нұрмұхамед, сөз сенде. Енді құрметті Павлодар облысының тұрғындары, қонақтары, жалпы көрермендері, сіздерге барлықтарыңызға қайырлы таң. Күндеріңіз сәтті өтсін. Ең бастысы еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Тек қана осындай керемет-керемет жаңа күн бағдарламасында кездесіп отырайық. Бәрекелді. Тағы да алғыс білдіреміз алтын уақытты бөліп студияға келгендеріңізге. Өнерлеріңізге тек қана шабыт пен талпыныстар тілейміз. Әмин, рахмет. Ал құрметті көрермен, осындай бір көңілді нотада біздің жаңа күн бағдарламасына берілген уақыт та өз аяғына таяп қалған екен. Біз сіздермен қоштаспаймыз, тек қана келесі кездескенше дегіміз келеді. Сіздермен бірге болған мен Байтұрсын Жұмабай және әріптесім Салтанат Бауыржанқызы. Әр күн сайын жаңа күнді қоса жүріңіздер. Қош сау болыңыздар.